Бала 3 жасында не істей білу керек? Мәскеу мемлекеттік университетінің психолог ғалымдары мынадай тұжырым жасады. Бірінші, өзінің әкесі мен анасының жақындарының есімдерін атай білу керек. Екінші, жеңіл 4 шумақ өлеңді жаттай білу керек. Үшінші, заттардың, бұйымдардың аттарын түсін айта білу қажет. Төртінші, 5-ке дейін санай білу керек. Бесінші, фигураларды үлкенінен бастап кішкентайына қарай қоя білу қажет. Алтыншы, жеңіл пазлдарды дұрыс жинай білу қажет. Жетінші, пластилиннен шарик жасай білу керек. Сегізінші, қауіпсіз қайшымен қағазды қия білу қажет. Тоғызыншы, қолын жуып сүлгімен сүрте білу керек. Оныншы, аяқ киімі мен үстіндегі киімін өзі шешу керек. 11-ші, бір аяқпен секіре білу қажет. 12-ші, допты қағып алу керек. Міне осы айтылғандардың ішінен егер де бір-екеуін ғана жасайтын болса, алаңдауыңызға негіз бар. Не үйрету керек, не балалар дәрігеріне көрсету қажет дейді мамандар. Сонымен сіздің 3 жасар балаңыз жоғарыда көрсетілген пункттердің қайсысын істей алады?